Арыс қаласының Байтоғай ауылында тұратын шаруа Бетемір Қаранеев биыл 3 гектар жерге қарбыз еккен. 2 миллион теңгеде қаржы жұмсаған. Алайда 10 күн бұрын қаптаған шегіртке бақша дақылының біраз бөлігін жеп, түйіндерін кесіп тастапты. Алғашында өз күшімен күрескенімен зиянкестерді жоюға шама жетпеді, дейді шаруа. Бір 2 күн, 3 күн өзіміз күндіз-түні шегірткімен алыстық. Болмағаннан кейін жоғарыдан көмек сұрадық. Соның арқасында алып қалдық негізі. Бұлай өз күшімізбен алып қаламайтын едік. Зиян шеккен диқандардың бірі Нұрпейіс Мамытов та енді ес жиып жатқанын айтады. Қазір қарбыз еккен алқабында өлген шегірткелер үйіліп жатыр. Шаруа оны біртіндеп тазартып, қалған өнімін аман алып қалуға тырысып бағуда. Жаппай шегіртке келді, лап берді. Әрекетімізді қылып өзімізше қазақша жаңа балон жағып бірдеңе қылып әрекетімізді жасадық. Артынан үкімет мемлекет жаңағы дәрісін шашып, самолетіменен жаңағы уазигіменен және басқа техникалармен көмек беріп осындай дәрежеге келді. Қазір Арыстағы ауылдарда зиянкестерді улайтын көліктер әлі де жүр. Себебі шегірткеден келетін қауіп әлі толық сейілген жоқ, дейді мамандар. Сондай-ақ көршілес жатқан Шардара ауданында да шаруалар мақталық алқаптар мен бақша дақылдарын отап жатыр. Қазір бұл аумаққа барлық күш жұмылдырылған. Келтірілген шығын көлемі есептеле бастады. Жалпы облыс бойынша 160 гектардай, 165 гектардай жерге зиян келтірді деп есептеліп жатыр. Өйткені ішінде егістік те жер бар, жайылым жерлер бар. Қазіргі техникада тек осы шаруалардың қалған шегірткелерді кеп қауіптілік жағдай болып жатқан кезде обрубка жасап жатыр. Мамандар Марокко шегірткесінің өсіп жетілуі 75%-ға жетіп, шарықтау шегіне жақындап қалғанын айтады. Яғни бірер күнде қалған зиянкестердің көзі табиғи түрде жойылады. Одан кейін арнайы ошақтары зерттеліп, келер жылға дәрілеу аумағын анықтаймыз деп отыр.